Күлләлемді әбігерге салған коронавирус індетімен күресте еріктілердің еңбегі зор. Аурудың таралуына жол бермеу үшін олар қала тұрғындарына абаттандыру, ақпараттандыру жұмыстарын жалғастып жатыр. Жастар бастамаларын дамыту орталығының еріктілері кезекті науқанды өткізді. Басты мақсат ел арасында сақтық шараларын бекем ұстап, коронавирустың таралып кетпеуіне жол бермеу. Еріктілер әдеттегідей адамдар көп шоғырланған орындарды аралады. Акцияның басты мақсаттары коронавирустық инфекция туралы және соның алғашқы симптомдарын біліп және соларға алдын алу болады. Парақшада коронавирус індетінің алғашқы симптомдары жайында жазылған. Оны алдын алу үшін қандай шара қолданған дұрыс. Толық ақпар алу үшін қал орталығының нөмірі де бар. Қазір Қазақстанда коронавирусқа байланысты эпидемиологиялық ситуация күшейткен кесірінен карантин қайта орнатылып жатыр. Сол себептен біз осы Павлодар халқын әлі вирус болып жатыр, вирус жүр деген себептермен шықтық таратуға. Өкінішке орай, елде біртіндеп ковидті жұқтырған адамдардың саны өсіп келеді. Сондықтан өз денсаулығымыз үшін бетперде тағу режимін ұстанып, карантин талабын бұзбаған жөн. Мөлдір Сағидолла, Дәулет Қошқарбаев, ертіс ақпарат.